Американың Аризона штатына шағын метеорит құлады. Және оны НАСА агенттігінің мамандары растап отыр. Айтуларынша метеорит диаметрі шамамен 3 метр. Ал салмағы 10 тоннаға жоқ. Ол көктен жерге қарай сағатына 65 шақырымға жоқ жылдамдықпен түскен. Әзірге одан зардап шеккендер мен қаза тапқандар туралы ешқандай мәлімет жоқ. Тек аспаннан жарық пен қатты дыбыстың шыққаны және ізі қалғаны айтылады. Куәгерлер жерге қарай құлап келе жатқан жарықты таңғы сағат 4-тер шамасында Тонта ұлттық паркының төбесінде көрген айтады.